Алматыда қаңтар оқиғасы кезінде дүкендерді тонауға қатысқан 16 адам уақытша босатылды. Өйткені күдіктілер жасаған ісіне өкініп, кінәсін мойындаған. Сәйкесінше оларға бұлтартпау шарасы қолданылып отыр. Бүгінде тек Жетісу аудандық полиция басқармасында тәртіпсіздік фактілері бойынша 258 іс тіркеліпті. Ал келтірілген шығын көлемі 600 миллион теңгеден асады дейді жергілікті прокурорлар. Бұл азаматтардың тонауға қатысуына не түрткі болды? Әріптесім Аяулым Көлжігіт біліп қайтты. Уақытша тергеу изоляторынан босатылғандар қатарында тепсе темір үзетін өрімдей жастар мен әйелдер де бар. Көбі тұрақты жұмыс орны жоқ облыс тұрғындары. Олар 5-6 қаңтар күні қалаға шығып дүкендерді тонап жатқан көпшілікке қалай ілесіп кеткенімізді білмей қалдық деп отыр. Қалада қарасам заттар жатыр, соны алып кеткем. Киімдер шашылып жатқан жолдың бойында. Сонымен активистер ұстап әкелді РОВД-ға. РОВД-да не следствен изоляторда шыққандай қинап неткен жоқ. Мойымен көтеріп, қалай енді, білмей басым сол кезде не болғанын өзім түсінбей қалдым. Тек киім кешек, азын аулақ онда да көп емес. Ушербін де білмеймін, ондай халықтың көптігі шығар. Арнайы нақтылап ешкім үйінен дайындалып шыққан емес. Ол қателік, шынында естен кетпес қателік. Күдіктілердің уақытша босап шыққанына туыстары қуанышты. 21 жастағы ұлын қолдауға келген анасы перзентінің бұл әрекетіне іштей налайтынын, болашағы үшін уайымдайтынын жеткізді. Білмеймін, бұл қандай шоколад тату, еше шоколад алған. Бір ай оны 4 күн болды ғой. Иә. Уайымдадық, не ұйқы жоқ, не күй жоқ, не жоқ. Сол айтар аман ішін шықтыру боламыз. Сол байыны боп қал деп айтар едім. Арман сол болатын өзінің. Қалам деп кеткен өзі добровольно кеткен болатын армияға. Мен мынандай орын қалыпты келіп. Енді кінәсін мойындаған азаматтарға Жетісу ауданының прокуратурасы бұлтартпау шарасын қолданып отыр. Олардан елден тыс жерге шықпау туралы қолхат алынған. Бүгінде тәртіп сақшылары күдіктілерге үзбей түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Тек Жетісу ауданында қаңтар оқиғасына қатысты 258 іс тіркеліпті. Ал кәсіпкерлерге келген шығын көлемі 600 миллион теңгеге жуық дейді прокурорлар. Бүгінде 41 іс ашылып, 13 миллионға жуық заттай айғақтар тәркіленген. Ешқайда кетпей бұлтартпау шарасының Қазақстан процессуалдық кодексінің 141-ші бабын ескере отырып, соның бүкіл талаптарын күдіктілерге. Соның бәрін түсіндірдік. Болашақта сол талаптардың бәрін орындап, сотқа дейінгі тергеп тексеру біткенше, мінез құлықты бұзбай, дұрыстап сотқа дейін жететіндей болу керек. Қазіргі уақытта тәркіленген заттардың барлығы Жетісу аудандық полиция басқармасының камерасында сақтаулы тұр. Сот үкімі шыққан соң тоналған заттар иелеріне қайтарылады. Ал қалған тәртіп бұзушылық фактілері бойынша тергеп тексеру амалдары жалғасуда. Аяулым Көлжігіт, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.